қайырлы кеш. Сабаққа қосылғандар кім қосылды? Плюс қойшы берсеңіздер. Мен қосылдым, мен плюс деген сияқты. Мен көріп отырайын, кім сабаққа қосылды, кім қосылған жоқ деген сияқты. Бүгін бізде копирайтинг сабағы болады. Бүгін бізде копирайтинг сабағы. Копирайтинг, яғни сатылым әкелетін текст жазу. Сіздерге барлығы көрініп тұр ма? Егер көрініп тұрса, комментарийге плюс қойыңыздар, дауыстан естіліп тұрса плюс қойыңыздар. Бүгін мен сіздерге сатылым әкелетін текст, яғни копирайтинг қалай жазу керек, сол жайлы айтатын боламын. Бүгін бізде интернет маркетинг курсының 3-ші сабағы копирайтинг. Так. Ермахан Латипов дейді, плюс дейді. Тағы біздің маркетинг курстың студенттері қайда екен? Неге қосылмай жатсыздар? Испол Бузан плюс дейді. Қалғандар қайда екен, қалған адамдар? Шамалы күте тұрайық. Так. Алтақ адам, қате.
үш ақ адам қалыпты. Маркетинг курс қайдасыздар? Сабақ сіздер үшін ғой. Мизгүл Сахатова. Так, бүгін біз сатылым әкелетін текст жайлы айтатын боламыз. Яғни бизнесте қалай, мысалға бизнес жасағасын жерде ол міндетті түрде сөзден, яғни тексттен тұрады. Бүгін мен сіздерге презентация жүзінде сатылым әкелетін текст қалай жасау керек, қандай болу керек, конкуренттерді қалай зерттеу керек, сол жайлы айтатын боламын. Бұл жерде курсқа қатысып жатқандар да бар, қатыспай жатқандар да бар. Тікелей эфирде мен ашық қойдым. Яғни ашық форматта тікелей эфир болады. Егер де сұрақтарыңыз болып жатса, сіздер комментарийге қойсаңыздар болады. Мен сіздерге жауап беруге дайынмын. Жақсы ма? Мен қалай жасайын? Бізге презентация көрінбей жатыр. Так, бізде бүгін копирайтинг сатылым әкелетін текст. Копирайтинг деген сөзді кім бұрын соңды естіп көрді? Егер де естіген болсаңыздар, айта отырсаңыздар, мен копирайтинг деген сөзді бұрын естідім, немесе мен бұрын естіген жоқпын. Сол сөзді айта отырсаңыздар, мен сіздерге түсіндіріп берейін. Яғни копирайтинг қандай болу керек екені жайлы. Кез келген, мысалы, бизнесті жүргізген кезде, кез келген әлеуметтік желіге жарнама жасасаңыз да, пост жасаңыз да, сізге текст міндетті түрде керек болады. Сол себепті текст, жай ғана текст деген болады, сонымен қатар сатылым әкелетін жарнама, яғни сатылым әкелетін мәтін, ол копирайтинг деп аталады. Бүгін біз сіздермен қысқаша түрде сатылым әкелетін текст қандай болуы керек, не болу керек, сол жайлы қысқаша ақпарат беремін. Сонымен қатар интернет-маркетинг курсында оқып жатқандарға арнайы тапсырма беремін, және де басқа да пайдалы презентациялар беретін боламын. Естігенсіздер жақсы, егер естісеңіздер өте керемет. Негізі бизнесті жүргізетін ең мықты нәрсе ол копирайтинг, яғни мысалы адамды қызықтыратын, адамды таңғалдыратын текст болмаса, мәтін болмаса, мысалы видеода, фотоның астындағы посттарыңызда мәтін болмаса, сіздер ешкімді қызықтыра алмайсыздар. Сол себепті де әрбір адам өзінің бизнесіне қатысты осындай копирайтингті жаза білу керек. Копирайтинг және офер деген болады. Почти офер деген тақырып жазу, яғни адам қызығатын тақырып, а копирайтинг деген ол, яғни текстті, мәтінді сатылым әкелетін текст. Так, ол жайлы видеоның соңында жауап беремін. Қазір менің фокусым осы копирайтингте. Жақсы ма, ес бол. Так, копирайтинг бір сөзбен айтқан кезде сатылым әкелетін текст. Енді жарнама жазбас бұрын, яғни сіздер копирайтинг жазбас бұрын сіздер ең бірінші не істеу керексіздер? Бірінші, мысалы, кез келген бизнесте негізінде конкуренттер деген болады. Яғни конкуренттер, бәсекелестер деген болады. Сіздер міндетті түрде жарнама жазмас бұрын міндетті түрде конкурентті зерттеу керексіз. Неге? Өйткені ұсыныс айтқан кезде басқа конкуренттер айтпаған ұсыныстарды сіздер өздеріңіз міндетті түрде
анықтап алу керексіздер. Мысалға басқа конкурентіңіз сіз айтқан ұсынысты айтпаса, уже сіз сол ұсынысты айта бастасаңыз, уже адамдар сізге қарай келе бастайды. Сол себепті де ең бірінші жарнама мәтінін, яғни сатылым әкелетін мәтінді жазбас бұрын міндетті түрде конкуренттерді зерттеу керек. Конкуренттер қандай ұсыныстар айтып жатыр, қандай жеңілдіктер жасап жатыр, және де басқа тағы да қандай ақпараттар беріп жатыр. Яғни олардан артық болатындай, өйткені кез келген адам өзіне пайдалы жағын алғысы келеді, өзіне керек жағын алғысы келеді. Сол себепті де міндетті түрде сіз конкуренттерді зерттеу керек. Екінші, Google контекст рекламада тұрған жарнамалар. Яғни Google-ден, мысалға, сіз Google немесе Яндекстен, мысалға Google немесе Яндекске кіресіз. Мысалға мен маркетинг деп терейін да. Маркетинг деп терем. Мысалы, сіздер өздеріңіздің салаларыңызға байланысты, өздеріңіз салаларыңызға ең бірінші басында сіздер реклама деп тұрады, немесе тағы да бірдеңе деп тұрады. Сол бойынша ең бірінші басында тұрған конкуренттеріңізді сіздер зерттеу керексіздер. Яғни, мысалы, Google-де, немесе Яндексте, немесе мысалға қандай тауар істеуге болады. Товары из Китая дейік, мысалы. Мысалы, ең біріншісінде, мына жақта жоқ екен. Қандай тауарлар іздеуге болады. Яғни, контекст жарнама деген сіздер Google-ден немесе Яндекстен осылай өздеріңіздің конкуренттеріңізді бүкіл Қазақстан бойынша немесе бүкіл ел бойынша конкуренттерді зерттейсіздер. Яғни, мысалы, сіздің шетелдегі, Россиядағы немесе басқа да жақта конкуренттеріңіз керемет ұсыныс айтып жатса, сіз соны Қазақстанға келіп, сол ұсынысты айтсаңыз болады. Жақсы ма? Сіздер осылай конкуренттер зерттеу керексіздер. Яғни Google, Яндекстен контекст жарнама бойынша де. Содан кейін Ресей, Украина топта тұрған жарнамалар, мысалы, яғни топ қайда тұрады? Ол OLX деп. Яғни сіздер OLX-ке кіресіздер. OLX-ке кіресіздер, соткамен кіресіздер, немесе басқа да OLX-ке кіресіздер, немесе Россияда Авито деген бар. Авито. Яғни осы жақта тұрған сіздер конкуренттерді де уже зерттей бастайсыздар. Ал мен қазір OLX-тен қараймын. Сонымен қатар басқа да жерлерден сіздерге қарап. Мысалы, OLX-та Се Украина дейді. Мысалы, Украина тұра берсін да. Мысалға біз іздейміз смартфон дейді, мысалы да. Смартфон. Яғни конкуренттеріңіз уже іздейсіздер. Ең бірінші топта тұрған жарнамаларды сіздер іздейсіздер. Копирайтинг жазған кезде міндетті түрде сіздердің тақырыптарыңыз ұзақ болуы керек. Яғни 72 символға толғаны дұрыс. Сол кезде уже адамдарға сенімділік пайда беретін болады. Мысалы, Қазақстанда, Россияда, мысалы, Украинада тұрған конкуренттеріңізді міндетті түрде сіздер осылай зерттеу қажетсіздер. Мысалы, Авитоға да кіресіздер. Мысалы, мен ең бірінші бизнес бастаған кезде мен зажигалка часы. Зажигалка часы. Яғни зажигалка сағат деген сатқан болатын. Осы кезде мен Украинадағы конкуренттерді зерттеген болатын. Яғни мынандай сағаттар саттым. Осы кезде Украинадағы нелерді іздер Витодан осылай іздеу қажетсіздер. Жақсы ма? Түсінікті болып жатыр ма? Егер түсінікті болып жатса, плюс батырмасын қойып жіберсеңіздер. Мысалы, зажигалка часы, мысалы, Авитодан тоже, мысалы, Авито ол россиялық OLX. Мысалы, Россияда не жоқ, OLX жоқ, ол жақта өздерінің приложениесі осы Авито. Зажигалка часы. Мысалы, зажигалка часы, көрдіңіздер ма? Уже Авитода осындай зажигалка часы уже адамдар сата бастады екен. Осылайша сіздер, мысалы, Қазақстан бойынша да сіздер OLX-те іздесеңіздер болады. Қазақстан бойынша. Мысалы, OLX кз дейік. Яғни біз Украинадан іздедік конкуренттерімізді, осылай қарап шығасыздар. Мысалы, Авитодан іздедік, Россиядан іздедік конкуренттерімізді.
Сонымен қатар біз неден іздейміз? Қазақстаннан да өзіміздің конкуренттерімізді іздеп көреміз. Алматы емес, мысалы весь Казахстан деп іздейік. Мысалы зажигалка цы. Космес. Так, музыка қосылып қалыпты. Зажигалка часы. Яғни мысалы мен Қазақстаннан іздеп жатырмын. Зажигалка жоқ тұр. Зажигалка. Мысалы Қазақстаннан іздедім. Қазақстанда уже 5500 теңгеден, 2 ватт 6490 теңге дейді. Әртүрлі мысалы варианттар ұсынып жатыр адамдар, көрдіңіздер. Мен ең бірінші кәсіп бастаған кезде осындай сағат сатумен айналысқан болатынмын. Сол себепті де осылай конкуренттер зерттедім. Сосын уже осы сағатқа жарнама бердім. Көп сұраныс болды. Осы сағатты мен сата бастадым. Осылайша сіздер өздеріңізге керек кәсіптердің барлығын яғни зерттей аласыздар. Мысалы, ең бірінші ол конкуренттер зерттеуде, яғни Ресей, Украина, Қазақстанда топта тұрған жарнамалар. Осыларды сіздер міндетті түрде зерттеу керексіздер. Екінші. Үшіншісі, маманы зерттеу. Мама деген, яғни целевой аудитория, сізден алуы мүмкін адамдар. Яғни сіздің тауарыңызды кімдер алады, қалай алады деген сияқты сіз солардың қажеттілігін анықтайсыз. Мысалға, кім қандай тауар сатып жатыр, немесе қандай бизнеспен айналысып жатыр, соны айта өтсеңіздер. Мен сіздердің кейін қарай жауаптарыңызды естісем, кімде қандай не бар, кім қандай тауар сатумен айналысып жатыр, мен сіздерге соны айтатын боламын. Кім қандай тауармен айналысу үстінде, соны айта өтсеңіздер. Кімде қандай тауармен айналысу үстінде, соны айта отырсаңыздар, мен сіздерге, яғни мамаларыңызды, сіздердің целевой аудиторияларыңызды қалай зерттеу керек, сол жайлы айтатын боламын. Жақсы ма? Кімде қандай бизнес, так, мына жерде біршама адам қарап отыр екен, өздеріңіздің ойларыңызды айтсаңыздар. Мысалға, балалар киімі дейік, балалар киімі деп алайық, сіздер сатып жатсыздар. Балалар киіміні мысалы қажеттілігін анықтау, мысалға балаларға қандай киім керек, оларға мысалы размерлері болу керек, біріншісі размерлері келу керек, екіншісі сапасы жақсы болу керек. Ең бірінші қажеттілігі олардың яғни размері киетін, екінші сапасы жақсы болу керек, үшіншіден мысалға қаншалықты жеткізіп беру, олар тегін жеткізіп берген жақсы шығар, мүмкін оларға әртүрлі түстен керек шығар, сол жайлы қажеттілігін сіздер анықтау керексіздер. Яғни сұранысты зерттейсіздер, клиенттерге қандай киімдер керек екенін. Көрдіңіздер ме? Сол кезде уже сіздер қажеттілігін анықтайсыздар, сосын барып уже офер құрастырасыздар. Мысалға, балалардың киімін кімдер балалар алмайды, оларды ата-аналар алады. Ата-аналарға балалардың киімдері қандай болғаны керек, оларға керек, мысалы жылы болғаны керек, егер қыстың күні алатын болса. Сонымен қатар мысалға енді детский киімдерді сататын адамдар білетін шығар, мысалға ата-аналарға керек, олардың размерлері керек болуы мүмкін, сапасы жақсы болу, мысалы турциялық киімдер деген сияқты, хлопок дейме, тағы бірдеңе деген бар ғой. Сонымен қатар басқа да нәрселерді сіздер анықтау қажетсіздер. Екінші офер деген яғни тақырып. Мысалы мужской киімдер,
мысалға мужской киімдер кімдер, жас балдарға ма, кім, Диас Малтаев, жас балдарға керек па, әлде үлкен жастағы адамдарға ма, сондай сіз соны анықтап алсаңыз. Мысалы жас балдарға керек болса, яғни соңғы үлгідегі киімдер керек болады оларға. Ал үлкен адамдарға болса, оларға размер керек, немесе тағы бірдеңе, бағасы қолжетімді болу керек деген сияқты. Сондай сіздер зерттеп алу керексіздер. Яғни целевой аудитория сізден алуы мүмкін адамдар зерттейсіз. Сосын оффер құрастырасыз. Оффер деген яғни тақырып. Мысалға қазір мен сіздерге көрсетейін, тақырып примерно сіздерде мындай болу керек. Примерно так бұл жерде нормальный тақырып жоқ екен, тек зажигалка жасай. Мысалға детский одежда деп керек. Детская одежда. Так, мына жерде оффер. Так, мына жерде нормальный текст жоқ екен. Жақсы, ладно. Оффер деген яғни тақырып құрастыру. Қазір мен сіздерге желательно онда сызып көрсетейін. Қалай болу керек, не болу керек, соның барлығын. Яғни, мысалғы, мужской киімдер, Диас қараңыз да, сіз мужской киім сатасыз, мужской киім. Именно кімдерге, жастардың киімі ма, үлкендердің киімі ма, соны нақты айтып берсеңіз жақсы ма? Кім, Айнагүл Азанкулова, сізге айтарым да, мысалы мужской, сіз BioC компаниясында сетевойда жасайсыз да, BioC-да жасайсыз. Мысалы сіздің өнімдеріңіз қандай, сіздің өнімдеріңіздің қандай пайдасы бар, немесе сіздің өнімдеріңізді кім алады, сол жайлы нақты айтып жүрсеңіз. Мысалы продукция бар да сіздерде, мысалы бүгін кездесіп келдім, мысалы косметика бар сізде. Косметика бар, екінші не бар? Нақты қандай тауарлар өндіресіз, соны айтып берсеңіз. Өйткені сіз адамдарға шақырған кезде бірінші оларға тауардың пайдасын көрсету керек, яғни адамдар бірінші сіздің тауарыңызды қолдану керек, өзінің бойынан өткізу керек. Егер де сіздің тауарыңыз керемет болса, уже сіз адамдарға айта бастайсыз. Яғни өзі тауарды тұтына отырып, табыс табу жолына түскіңіз келе ме? Яғни өзіңіз тауарды көрдіңіз ғой, пайдасын көрдіңіз ғой, жақсы да. Енді басқаларға пайда келтіре отырып, табыс табу жолына түскіңіз келе ме? Егер де жақсы болса, онда мен сізге осы BioC компаниясы арқылы қалай табыс табу жолын үйретемін деп айтуыңыз қажет. Мысалы косметика бар да, тағы не, БАДылар мүмкін барша көп БАДы. Енді мысалы айттық да, бірінші сіз қажеттілігін анықтайсыз. Қандай тауар бар екенін мен білмедім. Бал сатасы жақсы. Мысалы косметика, мысалы БАДы, тағы бірдеңе болуы мүмкін. Енді сіздің адамдарыңыздың қажеттілігі, мысалы қыздарға арналған, мысалы косметика, оларға косметика қандай болу керек, мысалы олар сапалы болу керек, мысалы да, косметика сапалы. Енді қыздарға байланысты қандай нәрсе бал өндіресі, жақсы жұлдыз, косметика. Енді денсаулық, мысалы қажеттілігі, мысалы денсаулықты, мысалы шаштың түсуін тоқтатады да, қажеттілігі шаш түсуін тоқтату да, тоқтату деген сияқты. Осындай қысқаша қажеттілігі анықтап аласыздар. Мен қойған сұрақтарға жауап беріп отырсаңыздар, егерде тікелей эфирде отырсаңыздар. Просто мен сіздердің көздеріңізше қалай оффер құрастыру керек, қалай қажеттілігін анықтау керек, соны түсіндіріп беріп отыр. Үлкендерге жақсы,
үлкендерге. Аха. Онда киімнен бастайық, пока Айнагүл ханым сіз жауап берейінші, жақсы ма? Так, мужской киім, мысалы, үлкен адамдарға да, үлкен адамдарға. Сіз бірінші киімді қай жақтан әкелесіз? Нақты ашып айтсаңыз, Айнагүл ханым, нақты қандай үйге арналған өнімдер, қандай өнімдер, соны ашып айтсаңыз жақсы ма? Өйткені мен нақты білмейтінім, қандай үйге арналған өнімдер жетеді ғой. Сол себептен нақты ашып айтсаңыз, сол кезде сізге нақты. Мысалы, мужской киім үлкендерге арналған. Мысалы, сіздің киіміңіз қай жақтан? Түркиядан әкелген, да? Мысалы, Түркиядан әкелген дейді. Екінші біз не едік? Яғни бірінші қажеттілікті анықтаймыз. Мысалы, Түркиядан әкелген сіздің киімдеріңіз, да? Екінші, мысалы, сапалы. Түркиядан әкелген дейміз, сапалы дейміз. Сіздің артықшылығыңызды есептебай конкуренттерден, мысалға, бағасы тиімді болуы мүмкін. Үшінші, да? Диас. Бағасы тиімді, да? Бағасы. Бағасы Түркиядан сапалы, бағасы, мысалы, размерлері. Мысалы, төртінші, мысалы, размер, яғни барлық адамдарға, мысалы, бар дейді, да? Диас сізге айтарым, барлық адамдарға размері бар, мысалы, да? Енді қараңыз, да, сіз өзіңіздің алатын адамдардың қажеттілігін анықтайсыз. Қалай анықтайсыз? Мысалға, сіз уже ойша білу керексіз өзіңіздің клиентіңізді. Сіздің клиентіңіз сізден не алуы мүмкін? Мысалы, сіз мужской киімдер, көйлек сатасыз, да? Мысалы, сіздің клиентіңіз көйлек алады, сосын не алуы мүмкін? Шалбар алуы мүмкін, сосын не костюм алуы мүмкін, сосын не, мысалы, көйлек алу қажеттілігі осылар, яғни ол көйлек, костюм. Мысалы, қажеттілігі сонымен қатар бағасы тиімді болу керек, немесе размерлер көп болу керек, әртүрлі түсте болу керек, немесе сондай қажеттіліктерін біліп аласыз. Енді оферді қалай құрастырасыз? Мысалы, Турциядан шықты, сапалы, бағасы, размері. Мүмкін сіз, мысалы, бонусқа тағы бірдеңе бересіз. Мысалы, бонус. Бір көйлек алса, галстукты қосып берем деген сияқты, да? Көйлек плюс галстук деген, да? Өйткені сіз конкуренттерден ерекше болу керексіз. Офер жазған кезде конкуренттерден ерекше болу керексіз. Енді сіз оферді қалай құрастырасыз? Сіз оферді қалай құрастырасыз? Қазір мен сізге айтайын, да? Примерно мынау сіздің артықшылығыңыз болды дейік, да? Сіз қазір акция ұйымдастырып жатырсыз, немесе тағы да бір бонустар беріп жатсыз. Мысалы, көйлек адамдарға плюс галстук бересіз деп мен сізге айтайын, да? Енді сіз уже жарнама бересіз өзіңіздің инстаграмыңызға деген сияқты. Түркиялық көйлек, мысалы, немесе, мысалы, сапасы жоғары түркиялық көйлекті алды, галстукты тегін ал. Типі сосындай. Түркиялық сападағы көйлек сатып алды, мысалы, сатып алды, галстукты тегін ал. Мысалы, түркиялық сападағы көйлек сатып алды, галстукты тегін ал. Примерно сізде офер осындай болу керек. Әрине бұл бас тарту ақымақтық ұсыныс емес, но бірақ та сіз конкуренттерден артықшылығыңыз шамалы болса да болу керек. Осылайша сіздер, мысалы, ол іске жарнама салған кезде, сонымен қатар инстаграмға жарнама салған кезде, өзіңіздің неңізге жарнама салған кезде, осындай сіз примерно артықшылығын тақырыпта көрсету керексіз. Өйткені, мысалы, көйлек сататында жетеді, да, адам кез келген бутикке барып көйлек алуы мүмкін, ал егер сізден алса, ол галстукты тегін алады деген сияқты, сондай жасауыңыз мүмкін. Жақсы ма? Диас сізге айтар кеңесім. Немесе шалбарға тапсырыс берді, шалбарды, мысалы, соңғы үлгідегі шалбарды алды, шалбарды сатып ал,
ременді тегін ал деген сияқты осындай сіздер адамдардың назарын аударатын сіздерде ұсыныс болу керек. Өйткені кез келген жерде сіз сияқты мысалы ременді тегін беріп, тағы нені мысалы көйлек алған галстук тегін беретін ешкім болмау керек. Яғни сіздің айтып жатқан ұсынысыңызды басқа конкуренттеріңіз айта алмайтындай сіз осындай офер, яғни тақырып құрастыру керексіз. Мысалы енді сіз тақырып құрастырып алдыңыз, енді уже описание жаза бастайсыз. Так, описанияға не деп жазуыңыз мүмкін? Мысалы түркиядық мысалы 100% енді материалды білмедім, мысалы сапалы қандай материал, соны жазасыз. Екінші, бонусқа мысалы галстук. Үшінші, мысалы сіз келесі келген мысалы адамға мысалы келесіде киім алады, немесе тағы да бірдеңе істейді деген сияқты, сол кезде мысалы немесе басқа бір адамға келсе, ол адамға тағы да бір жеңілдіктер болады деген сияқты, сондай мысалы келесі сатылымға бонус. Босс, хозяин или глава предприятия. Тағы да бірдеңе алу. Мысалы бонусқа тағы бірдеңе. Сіз әрине бұның барлығын бонусты бермеу керек. Сіз бірінші барлық есептеп аласыз, содан кейін барып уже жарнамалық тексті жазу керексіз. Жақсы ма? Яғни сіз жарнаманы әрлейсіз. Яғни қазір мен сіздерге көрсетемін, қалай болуы керек екенін. Мен қысқаша сіздерге көрсетіп жатырмын. Сіздерге түсінікті болып жатыр деп ойлаймын. Примерно киімге осылай жазасыз. Кім Диас секретарь. Енді қараңыз, Айнагүл апай да биосия. Биосия. Біріншісі сіз үй тазалануға өнімде кір жуатын гельдер, ыдыс жуатын, кондиционер, киімдерге арналған әсерлі шампунь, зубная паста, бады, косметик, парфюм, таза өнімдер. Жақсы түсініктер. Маркетинг по жеңіл автопрограмма, квартирный программасы бар. Енді Айнагүл апай сізге айтар кеңесім, ол маркетинг планын негізі ешкім жамандамайды. Маркетинг планын ешкім жамандамайды. Кез келген компания, кез келген сетевой компания ол өзінің маркетинг планын ешқашанда жамандамайды. Сол себепті де сіз біздің маркетинг план күшті, біздің маркетинг план керемет деп ондай айтудың қажеті жоқ. Просто сіз адамдарға өзіңіздің тауарыңыздың, өнімнің сапасын айту керексіз. Яқсы ма? Сіз мысалы өзіңіздің өніміңізді өзіңіз қолданып жүрген шығарсыз деп ойлаймын да. Мысалы қандай сіз өзіңіздің әлеуметтік желіңізге, мысалы көптеген сетевойда жасайтын адамдарға айтарым, әлеуметтік желіңізге өзіңіздің тауарыңыздың пайдасын жазу керексіздер. Яғни сіз бірінші бұл тауарлардың пайдасын жазу керексіз. Пайда. Екіншісі пайдасын жазу керексіз. Екіншісі мысалы бұл компанияға сіз не үшін келдіңіз? Маркетинг план жақсы болған үшін деген сияқты ондай жазудан қажет жоқ. Просто сіз мүмкін өсу үшін, немесе табысыңызды арттыру үшін, немесе белгілі бір бизнес оңышта қалыптасу үшін келген шығарсыз. Мен тек қана маркетинг планы жақсы болатын келе салып деп ондай айтудан қажет жоқ. Просто сіз не үшін келдіңіз бұнда? Мысалға жақсы табыс табу үшін келген шығарсыз, немесе сапалы өнім тұтыну үшін келген шығарсыз, немесе пайда табу үшін келген шығарсыз деген сияқты. Сондай сіз жазу керексіз. Маркетинг планы жақсы болды деп жазсаңыз ондай қажеті жоқ. Мысалы программа нені әрине сіз айтатын, оны кездескен кезде адамдарға интерес, қызығушылық тудырып жатқан кезде айтуыңыз қажет, но сразу адамдарға мысалы машина аласың, квартира аласың, ондай айтуың қажет. Просто адамдарға сіз продукция жайлы, пайдасын жайлы айту керексіз. Мысалы адамның проблемасы бар да, бадылар әртүрлі. Мысалы бадылар әртүрлі мысалы нәрселерге пайда алады. Мысалы денсаулыққа пайда алады. Білмеймін енді. Мысалы безгек кетіруі мүмкін сіздің бадыңызда. Мысалы
бір адамның қажеттілігі ол өзінің бетіндегі безеуін кетіру. Мысалы қажеттілігі безеуін кетіргісі келеді. Ал уже сіз безеуі бар адамға айтасыз. Егер де сіз өзіңіздің бетіңіздегі безеуіңізді бір айдың ішіне келтіргіңіз келсе, мен сізге көмектесуге дайынмын. Толық ақпарат алуды қаласаңыз, маған WhatsApp-қа жазыңыз немесе хабарласыңыз деген сияқты. Осындай сіз уже адамның больной точкасынан ұстап алу керексіз. Немесе қазір адамдарда енді аурудың түрі өте көп қой. Немесе мысалы тағы не бар? Зубная паста, тағы бірдеңе деген сияқты. Мысалы, зубный пастаңыздың пайдасы қандай? Мысалы, ол ауыздағы жаман иісті кетіре ма? Мысалы, кейбір адамдардың, мысалы, 4-ші әдетте, мысалы, жаман иіс, ауыздағы жаман иіс болады қой. Енді сіз адамның больной точкасына ұстайсыз. Сіздің ауызыңыздан жағымсыз иіс шыға ма? Соның кетіру жолын білгіңіз келсе, мен сізге осындай керемет зубный паста ұсынамын. Сіз бұл жерде қазір таңда адамдар сетевойға кел, біздің компания күшті, маркетинг план күшті деп шақыра берудің қажеті жоқ. Просто адамдарға сіз өзіңіздің тауарыңыздың пайдасын көрсету керексіз. Уже ол адам пайдасын көргеннен кейін уже сіз айтасыз, егер де сіз уже көріп тұрсыз ғой, нәтиже көрдіңіз, біздің продукция бойынша енді осы арқылы табыс тапқыңыз келе ме? Егер ол адам табыс тапқысы, әрине кез келген адамның табыс тапқысы келеді міндетті түрде. Кез келген адамның табыс тапқысы келеді, мүмкін емес. Мысалы, маған барлығын пайдасы көрсетіп тұрса, мен де айтамын, мен де табыс тапқым келеді деп айтамын да. Кез келген, мысалы, қазір таңда жұмыс іздеп жүрген адамдар өте көп, өте жетеді. Сол себепті де сіз адамның больной точкасына ұстайсыз. Яғни әртүрлі аудиторияға әртүрлі жарнама жазасыз. Мысалы, енді шампуныңыз енді мүмкін шаш түспеуіне мысалы пайда болуы мүмкін да. Шаш түспеу. Мысалы, шаш түсірмейді да. Мысалы, көп қыздардың, мысалы, шаштары көп түсетін шығар да. Сіз айтасыз, сіздің шашыңыз жиі түсе ма? Осының нәрсе айырылғыңыз кетсе, мен сізге осындай керемет шампунь ұсынамын. Сізге көмектесетініне 100% гарантия беремін. Егер де сіз осындай шарттарды ұсынсаңыз ғана. Уже адамдар, сіз өзіңіздің тауарыңызға сенімді болсаңыз, айтып отырсыз, табиғи 100%, 99% табиғи өнім деп. Егер табиғи өнім болса, ол міндетті түрде пайдалы болады. Уже сіз бүкіл адамға, яғни барлық адамға тек қана, мысалы, бір ғана текстті жібере бермей, тек қана, мысалы, шаш түсетін адамдарға отдельно жарнамалық текст жазасыз, мысалы, аузында жаман иісі шығатын адамдарға отдельно текст жазасыз, мысалы, бетінде безеуі бар адамдарға отдельно текст жазасыз, яғни әрбір сізден алатын адамдарыңызға сіз әртүрлі текстте жазу керексіз. Яғни, мысалы, сіз аузында иісі бар адамға, мысалы, шаш түсіретін, мысалы, шаш туралы сіз жарнаманы бермейсіз, ол адам болғысы, сіз аузында жаман иіс шығатын адамға қызық, оның қалай аузының иісін кетіру керек. Немесе безеуден бетін кетіретін адамға өзінің шашы маңызды емес, ол өзінің бетінің әдемі болғанын қалайды. Сол себепті де сіз әртүрлі, мысалы, постқа, әртүрлі жарнамалық роликке сіз осындай тексттер ұйымдастыру керексіз. Әрине бұл оңай нәрсе емес. Сіз бұны конкуренттерді зерттеу керексіз. Әртүрлі ақпараттарды алу керексіз. Соны қысқа қылып, әртүрлі вариантта жазу керексіз. Жоқ дегенде сіз 5-6 вариант жазу қажетсіз. Сол кезде уже біреу болмаса, біреу сізден өтетін болады. Негізі, мысалы, сатылмай келетін текст жазуда, мына текст жазсаң, сразу сізге клиенттер қаптап келеді деген ондай ешқандай да әңгіме жоқ. Сол себепті сізге айтар кеңесім, жоқ дегенде әрбір, мысалы, безеуге қатысты 5 түрлі жарнамалық текст жазасыздар, мысалы, заман ескіға әртүрлі, немесе үй өнімдеріне, енді, мысалы, кейбір қазандары жаман болуы мүмкін, немесе бір күйген, мысалы, қазанның күйісін кетіре алмауы мүмкін, мысалы, ыдыстарды таза жуа алмауы мүмкін. Сол кезде сіз уже айтасыз, сіздің үйіңіздегі ыдыстарды, мысалы, тазалағыңыз келе ме? Жеңіл жолмен тазалағыңыз келе ме? Әрине, кез келген әйел адам ойлаймын, өзінің ыдыстарын оп-оңай тазалағысы келеді деп. Сол себепті де сіз әрбір адамның больной точкасынан ұстап алу керексіз. Артық салмақ, ол керемет артық салмаққа осы шашқа да артық салмаққа продукция, ол керемет. Қазір көп деген адамдардың артық салмағы бар да.
мысалға артық салмақты қанша уақытта ұстауым мүмкін? Мысалы пример алып қояйық та, бір айдың ішінде 15 килограмм салмақтан арылғыңыз келе ма? Уже адамдарға сұрақ қоясыз. Немесе 15 күннің ішінде, бір айдың ішінде 15 килограмм салмақтан арылыңыз. Уже салмағы бар адам ананы оқыған кезде әрине арылғысы келеді. Уже егер де сіз арылуды қаласаңыз, мен сізге көмектесуге дайынмын. Тек қана сіз менің айтқанымды жасап отырсаңыз ғана болғаны. Ол үшін мысалы видео астында WhatsApp-қа жазыңыз, немесе текст астында көрсетілген WhatsApp номерге жазыңыз, немесе хабарласыңыз. Мен сізге 100% көмектесуге дайынмын. Уже сіз адамның больной точкасынан ұстап алдыңыз, больной точкасынан, уже адамды сізге хабарласады, уже сіз звондаған кезде сұрайсыз, қандай сізде қандай проблема? Ол айтады, менде осындай салмақта сол менде проблема. Все, енді айтасыз, мен көмектесем, осындай продукция бар, мен 100% гарантия беріп, салмақта соны көмектесетініне, тек қана осындай шарттарды орындап отырсаң болғаны. Ал орындамасаң, онда өкінішке орай бұл сізге әсер етпейді деген сияқты. Сол себепті де сіз адамның больной точкасын ұстайсыз, уже сол адамдарға уже звондаған кезде айтасыз, вот осындай мен гарантия беремін, егер де продукцияның сапасы болмады десеңіз, мен сізге ақшаңызды қайтарып беруге дайынмын десеңіз, кез келген адам сіздің продукцияңызды алады. Уже пайдасын көргеннен кейін барып, уже сіз уже маркетинг планды ұсынасыз. Сіз пайдасын көрдіңіз ғой, все көрді, пайдасын көрді. Енді сіз айтасыз, мен сізге осындай керемет маркетинг план ұсынамын, мысалы, бір жылдың ішінде пәтер алуға мүмкіндігіңіз бар, немесе 6 айдың ішінде көлік алуға мүмкіндігіңіз бар, егер менімен бірге жұмыс жасасаңыз. Осылай айтатын болсаңыз, мен 100% гарантия беремін, сізге уже адамдар жайлап қосыла бастайтын болады. Екіншіден, не үшін солай айту керексіз? Келесіде командаңыз болған кезде, уже командаңызға сіз дәл осылай жарнама жасауды үйретіп беретін боласыз. Сол кезде уже сіз постоянно өзіңіз жарнама жасап жүрмейсіз, уже командаңызға үйретіп қойдыңыз, командаңыз идеально жасап жатыр, яғни сіздің командаңыз өссе, сіздің ақша түседі деген сөз. Сол себепті де бірінші өзіңіз мықтап жарнама жасауды үйренсеңіз, уже командаңызда мықтап жарнама жасауды үйренетін болады, және де сіз уже бұрынғыдай ең басындағыдай мықтап жарнама бермейсіз, уже жарнама беруді азайтасыз, командаңызға жайлап көмектесе бастайтын боласыз. Жеке көмек мен бере алмаймын, Инстаграм дамыту үшін жеке көмек бере алмаймын. Егер сіз курстарға қатысып жатқан болсаңыз, немесе Инстаграм дамыту үшін Айнұр Абишева неге қатысыңыз? Администратор Инстаграм курсына қатысыңыз, сол жерде қалай дамыту керек, соны айтатын боламын. Осылайша 30-60 жас аралығында әйелдерге арналған евро стандартпен Қытай фабрикасында қандай жағдайда құтқарады кім? Жәнібек, соны нақты жасап, барлық жағдай ол қандай жағдай? Негізі адамдарға қазірдің нақтылық қажет. Ол өмірде қандай жағдай бар, мысалға, білмеймін, әйелдерде қандай жағдай болуы мүмкін, барлық жағдай ол қандай, маған шайтан түсініксіз. Сөмке барлық жағдайды құтқарады деген мен шайтан бірінші рет естіп тұрмын. Сол себепті де сіздерге айтар кеңесім не істеу. Енді қараңыздар да, мен сіздерге презентация, яғни жарнаманы әрлеу, жарнаманы жазу түсіндіріп бердім да, қысқаша. Қазір мен сіздерге қандай жарнама дұрыс, қандай жарнама бұрыс, соның барлығын көрсетіп беремін. Мысалы жарнаманы әрлеу, мен сіздерге барлық мысалға яғни целевой аудиторияның отырған жерін анықтау дейді. Сіз өзіңіздің, мысалы сіздің клиенттеріңіз қайда отыруы мүмкін. Мысалы сіз денсаулыққа байланысты жазғыңыз келсе, сіз мысалы денсаулыққа байланысты тақырыпта айтатын аккаунттарды іздеп тауып аласыз. Сол жерден уже сіз өзіңіздің жарнамаңызды салсаңыз болады. Немесе контакты бар, Инстаграм бар, немесе білмеймін, көбіне олар Инстаграмда отырады, немесе таргетинг жіберсеңіз болады. Егер видеодан арылғыңыз келсе, мен сізге көмектесуге дайынмын, тағы бір деген сияқты. Қандай жарнаманың мысалға жарнаманың структурасы қандай болу керек? Бірінші тақырып, яғни мен сізге тақырыбын айттым да, сіздерге тақырыбын жазу керек деп ең бірінші міндетті түрде. Мысалға айттым да,
мысалы салмақ тастағысы келіп жүрген адамдарға тақырып мындай, бір айдың ішінде 15 килограмм салмақтан арылыңыз. Ол тақырып осы. Уже салмақтан проблемасы бар адамдар уже ана тақырыпты оқып, уже жарнаманы оқитын болады. Немесе қанша бір айдың ішінде безеудің 50%-нан арылыңыз десек, уже бетінде безеу бар адам оны тақырыпты міндетті түрде орындайтын болады. Яғни оқып, тақырып қызық болса, уже ары қарай тексті оқитын болады. Тақырыпша почти екеуі бір. Вот тауардың клиентке беретін пайдасы. Мысалы, өзіңіздің тауарыңыздың клиентке беретін пайдасын көрсетесіз. Уже клиент уже өзінің алатын пайдасын көргеннен кейін сізге міндетті түрде өзі хабарласады, немесе WhatsApp-ыңызға жазатын болады. Мысалы, товардың сатушының басқалардан ерекшелігі, яғни сіздің товарыңыздың басқа продукциялардан, басқа нәрселерден ерекшелігіңіз қандай? Міндетті түрде соны сіз білу керексіз. Мысалы, сатушының дейді, сіз мүмкін тегін жеткізіп берерсіз, немесе басқа да бір ақпараттар берерсіз, немесе қалай қолдану керек, нұсқаулығын берерсіз. Осыны сіз міндетті түрде жазу керексіз. Товардың немесе қандай артықшылығы бар, басқа ерекшелігі бар, соны сіз міндетті түрде көрсету керексіз. Техникалық сипаттамалар, бұл әрине техникалық сипаттама, мысалға сотка, ноутбук, тағы не бар. Мысалы, әртүрлі техникалар бар ғой, солардың сипаттамаларын жазу керексіз. Іс-қимылға шақыру, яғни сіз тақырыпты жаздыңыз, товардың клиентке беретін пайдасын көрсеттіңіз, товарыңыздың басқалардан ерекшелігін айттыңыз, мысалы техника болса сипаттамаларын айттыңыз, кейбіріне іс-қимылға шақырасыз. Дәл қазір мысалы видео астында, текст астында WhatsApp номерге жазды, мысалы толық ақпарат біл деген сияқты, немесе дәл қазір видео астындағы номерге хабарлас деп айтсаңыз, өзі адамдар іс-әрекетке шақырсаңыз, олар уже іс-әрекет жасайтын болады. Мысалы, жарнаманың ішінде бұл не? Яғни адамдар тақырыпты оқыған кезде бұл не екенін білу керек, немесе қандай пайда алатынын білу керек. Ол не үшін керек? Көрдіңіз ба? Яғни сіздің тауарыңыз не үшін керек? Мысалы, біреулер болады, OLX-те, немесе тағы бір деңгейде продам деп қояды. Но бірақ та продам дегеннен кейін, мысалы, ол не сатып отқанын адамдарға белгісіз, ол адам ішін ашып көру керек. Немесе біз сіздің өміріңізді керемет қылып жарқыратып береміз. Ол қалай жарқыратып береді? Оның бір себебі болу керек қой. Яғни адамдар тақырыпты оқыған кезде, мәтінді оқыған кезде не екенін білу керек. Артықшылығы қандай? Сіздің товарыңыздың, сіздің қызметіңіздің артықшылығын міндетті түрде жазу керек. Яғни басқалардан артықшылығы қандай? Соны сіз клиенттерге көрсете білсеңіз, болашақ клиенттеріңізге олар сізден міндетті түрде товарды сатып алатын болады. Мысалы, қай жерде сатылады, немесе қай нөмірге сатып алу үшін қай нөмірге хабарласу керек. Сіз соны міндетті түрде көрсету керек. Ең бірінші, ең астыңғы жерінде міндетті түрде сіз өзіңіздің мекен жайыңызды немесе хабарласатын жеріңізді көрсету керексіз. Қаншаға сатып алуға болады? Мысалға, егер де сіздің тауарыңыздың мысалы бағалары әртүрлі болатын болса, желательно бағасын жазмай қойған дұрыс. Егер толық ақпарат білгіңіз келсе, WhatsApp номерге жазыңыз, немесе неге шығыңыз десеңіз болады. Хабарласыңыз деп айтуыңызға болады. Ал сізде барлық тауардың бағалары болатын болса, онда міндетті түрде көрсеткеніңіз жақсы. Желательно адамдар, клиенттер сізге хабарласын, содан кейін барып сіз өзіңіз айтқаныңыз дұрыс деп ойлаймын. Мысалы, қандай ерекшелігіңіз бар, конкуренттерден қандай артықшылығыңыз бар, сізде осындай болу керек. Қандай кепілдік бересіз? Мысалы, сіздің товарыңызды, сіздің қызметіңізді, өніміңізді тұтынған кезде сіз қандай кепілдік бере аласыз? Міндетті түрде, егер де мысалы, мен сіздерге кепілдік бере аламын. Егер де менің айтқандарымды жасасаңыздар, міндетті түрде сіздер уже клиенттеріңізді арттыра бастайсыздар. Яғни клиенттер сіздерге міндетті түрде келетін болады. Сол себепті де сіз басқа конкуренттерден қандай ерекшелігіңіз бар, өзіңіздің тауарыңыздың қандай ерекшелігі бар, соны сіз міндетті түрде білу керексіз. Қандай бонустар ұсына аласыз? Мысалы, мен айтып кеттім да, көйлекке тапсырыс, көйлек сатып алды, галстукты тегін ал деген сияқты сондай бонустар. Ал енді әртүрлі адам өзінің кәсібіне байланысты әртүрлі бонустар ұсынуына болады. Бірінші, ол сіздер есептеп алу керексіздер, яғни бонус берерде сіздер шығынға барып кетпеу үшін. Сол себепті де мен сіздерге айтар кеңесім, бірінші есептейсіз, содан кейін барып бонус берсеңіздер болады, немесе тағы басқа бірдеңе берсеңіздер болады. Мысалы, кепілдік қандай болуы мүмкін? Мысалы, сапасына кепілдік беруге болады, қызметтің сапасына кепілдік, товардың
детальдарға, яғни әртүрлі мысалы кейбір нәрселердің детальдары болады. Жасалу уақытына мысалға сіздер бір қызмет көрсетесіздер немесе бірдеңе өндіретін болсаңыздар, сіздер уже жасалу уақытына кепілдік бересіз. Мысалы 2 күннің ішінде дайындап береміз, 2 күннің ішінде жасап береміз деген сияқты сондай жасалу уақытына кепілдік беру керексіздер. Немесе жеткізу уақытына, мысалы қазір тапсырыс берсеңіз, біз сізге 2 сағаттың ішінде жеткізіп береміз. Ал 2 сағаттың ішінде үлгермесе, ақшаңызды толығымен қайтарамыз деген сияқты. Бірінші сіз барлығын есептеп алу керексіз, содан кейін барып қана сіздер уже кепілдік беру керексіздер. Яғни барлығы сіздерде есептелі болуы керек. Енді копирайтердің, яғни жарнама жазу барысында ең көп мысалы жіберетін қателіктер, мысалы тақырыбын 1-2 сөзбен жазбау керек. Яғни продам дом, немесе продам машина, немесе продам часы, продам одежда продам деген сияқты 1-2 сөзбен жазбау керек. Яғни жазған кезде 4-5 6 сөйлемге дейін жазсаңыздар адамға түсінікті болатындай. Сол кезде сіздер уже сіздерге кім керек екенін сіздер біле алатын боласыздар. Мысалы тағы бір қателігі тақырыпқа не жазбау керек екенін. Мысалы не сатып жатқанын жазбайды. Яғни адамдар тақырыпты оқыған кезде сіздің не сатып жатқаныңызды білу керек. Яғни өтірік айтпау керексіздер, шындықты айтыңыз әрқашан. Мысалы жеңілдікті бекерден бекер бермеу керек. Яғни мысалы қарасаңыздар, кейбір торговый домдарда мысалы бізде 70% скидка, бізде 100% скидка, бізде 50% скидка деген скидка айтсам күн сайын барған сайын болып тұрады. Яғни ол жеңілдікті бекерден бекер береді. Сол себепті де адамдарға өзі көзі үйреніп кеткен, оған ешқандай назар аудармайды. Яғни сіздер жеңілдікті берген кезде мысалға біздің ашылуымыздың 1 жыл толуына орай осындай 50% жеңілдіктер жүріп жатыр. Немесе жаңа поступлениеге орай бізде 70% жеңілдіктер жүріп жатыр деген сияқты. Сондай сіздер жеңілдікті бекерден бекер бермеу керексіздер. Оның себебі болу керек. Яғни соңында көбісі схемаға шақырмайды, барлығын айтып келеді, бірақ та ең соңында қалай не істеу керек, қалай хабарласу керек, немесе қандай мекен-жайға бару керек, соны жазбай кетеді. Яғни толық ақпарат білгіңіз келсе, мысалы WhatsApp-қа жазыңыз, немесе номерге хабарласыңыз. Немесе біздің осындай мекен-жайға келіңіз де толық ақпарат алыңыз деп. Енді кей кезде бағаны көрсетуге болады, кей кезде көрсетпеуге болады. Мысалы абзацқа бөлмей тым ұзақ жазады, немесе 2-3 сөйлеммен ғана жаза салады. Мысалы тақырыпты 2-3 сөйлеммен, немесе мысалы копирайтингте сатылмай келетін тексті 2-3 сөйлеммен жазып тастайды. Ол негізі өте қате. Call to action деген, яғни іс қимылға шақыру, хабарлас, немесе кездесуге кел, немесе офисқа кел деген сияқты сіздер іс-әрекетке шақыру керексіздер. Мысалы қандай іс-әрекетке шақыруға болады? Бірінші, кездесуге шақырасыз. Егер де толық ақпарат алғыңыз келсе, осындай уақытта кездесуге келіңіз, немесе тренингке келіңіз деген сияқты, немесе тегін тренингке келіңіз деген сияқты сіз уже іс-әрекетке шақырасыз. Каталогты жүктеп алыңыз, номеріңізді қалдырыңыз да тегін каталогты жүктеп алыңыз деген осындай сіз call to action схемаға шақырсаңыз болады. Шоурумды тамашалау, яғни шоурум болып жатса, жасап жатсаңыз, соны тамашалауға келіңіз. Тест-драйв, мысалы бұл машиналарда болады, мысалы тегін тест-драйв жасап көріңіз. Дегустация, мысалы тамақтарда, басқа да сусындарда дегустация жасап көріңіз деген сияқты нелер айтады адамдар. Сондай ұсыныстар айтады. Уже адамдар ненің дәмін көргеннен кейін, продукцияның дәмін көргеннен кейін уже тағы да жегісі берге келеді. Сол себепте де сіздерге айтар кеңесім, осылардың барлығын іс-қимылға шақырады көрексіздер. Енді тақырыптың соңына нүкте қою, енді қоюға да болады, қоймауға да болады, не желательно қоймай қойған жақсы. Мәтіндерді үлкен әріптермен жазудың қажеті жоқ, яғни бүкіл мәтінді сіздерге айтар кеңесім үлкен әріптермен жазудың қажеті жоқ. Смайликтерді шектен тыс қоймау керек. Яғни смайликтер толтыра беріп, текст үлкен әріптермен жазып тастасаңыздар, онда ол адамдарға оқуына өте қиын болады. Сапасыз сурет немесе сапасыз видео қолдану. Яғни егер де сапасыз болатын болса, өкінішке орай адамдар оны қарамайды. Сол себепте желательно сапалы болған дұрыс. Қалай жазбау керек? Вот көріп тұрсыздар ма? Осындай қылып сіздер жазбау керексіздер. Мына жерде қарасаңыздар, көп смайликтер қойып қойған, мысалы смайликтер еще үлкен әріптермен жазып қойған. Бұл негізі өте қиын, өте дұрыс емес нәрсе. Сол себепте де сіздер мұндай қылып жазбау керексіздер. Сосын мысалы тиімді бағада микрофон дейді. Мысалы ойлап қараңыздар,
ойлап қараңыздар да, Q дейді, Q7 3 дейді, адамдарға ол анық емес. Q деген не, ол 7 деген не, ол деген сияқты. Мысалы маркасы ол қандай марка, мысалы сіздер мынаны түсінбейсіздер да, мысалы Q7, Q8, E, M8, WS деген нәрселерді сіздер түсінбейсіздер. Сол себепті де уже бұндай нәрселерді сіздер жазудың қажеті жоқсыздар. Мысалы сіз біліп тұрсаңыз да, мүмкін бұны сіздің сатып алатын адамыңыз білмеуі мүмкін. Сол себепті де бұлай жазудың қажеті жоқ. Сіздер микрофон сатып алсаңыздар, сіздер микрофон пайдасын көрсету керексіз, яғни дауысы қатты шығады, немесе жақсы тағы бірдеңе пайдасы бар деген сияқты. Мына жерде смайликті шектен тыс қолдану үстінде. Көрдіңіздер ме? Смайликті шектен тыс қолдану үстінде. Мына жерде үлкен әріптермен жазған, яғни смайликтер көп, еще үлкен әріптермен жазылған, және абзацтарға бөлінбеген. Сосын мынандай қылып жазбау керексіздер, яғни смайлик, текст, еще шайтан бардак болып жатыр. Сол себепті де сіздерге айтар кеңесім, бұндай қылып жазбау керексіздер. Бұны сіздер оқымайсыздар, немесе сіздердің оқырмандарыңыз бұл тексті оқымайды. Яғни конверсия, яғни сатылымды көрсетеді, немесе текстің көрілу санын көрсетеді. Тақырып 6 сөзден тұру керек. 6 желательно шексіз 2 символды қолдану керек. OLX-те болсын, Инстаграмға жазғанда болсын, сіздер 6 сөзден асатын, яғни тақырып жазу керексіздер. Әр 7-8 сантиметр абзацтан кейін тақырыпшалармен бөліп отырыңыз. Яғни сіздер абзацтарға бөлу керексіздер. Мысалы ұзыннан шуақ манағыдай жазбау керек. Абзацтарға бөліп жазсаңыздар, адамдарға оқуға оңай болады. Сонымен қатар ол оқырмандардың қызығушылығын оятады. Яғни абзацтан бөліп отырсаңыздар, жарнамаңызға деген қызығушылықты арттырады. Мысалы тақырыптағы жаңалықтар, мысалы біздің сенсация, немесе тағы қандай болуы мүмкін. Енді тақырыпта жаңалық, мысалы біздің ашылуымызға орай, мысалы сенсация, біз мысалы тағы не дейді, мысалы соңғы үлгідегі киімдер, соңғы модельдегі киімдердің топтамасы деген сияқты осындай тақырыптар жазсаңыз, уже адамдар қызыға бастайтын болады. Яғни әр абзацты үлкен әріппен бастаңыз. Әрине үлкен әріппен бастау керек деп. Яғни галочка белгісін қойсаңыздар, желательно сіздердің адамдарыңыздың, яғни тексті тез түсінуіне көмектеседі. Яғни көбірек сөз, көбірек сенім ұятады деген сияқты. Мысалы сіз 5 миллионның затын машинасын сатып жатсыз, просто продам машину десеңіз, просто так продам машину десеңіз, уже сіз 5 миллионға машина сатып аласыз, просто так продам машину десеңіз, сізге уже келмейтін болады. Сол себепті де сіздерге айтар кеңесім, желательно тақырыпты да 5-6-7 сөйлеммен жазу керексіздер. Сонымен қатар описаниеге де желательно бір шама тексті қолданғандарыңыз дұрыс. Сол себепте уже көбірек сөз, көбірек сенім ұялатады. Яғни адам мәтінді ары қарай оқу үшін, оқымау үшін міндетті түрде ол тақырыпқа қарайды, кішкентай абзацтарға, қысқа сөйлемдер, суреттер, негізгі жерлерін жирный шрифтпен білу керек. Әрине бұл OLX-та, Инстаграмда мүмкін емес. Егер де рассылка жасап жатсаңыздар, осылай жазғандарыңыз дұрыс. Мына жерде actation деген бар, яғни AIDA деген технология бар. Яғни actation, внимание, назар аудару. Біздің дүкеніміздің жаңа орай, мысалы жаңа поступление болуына орай, яғни назар аударасыз. Немесе енді мысалы жарнаманы қарап отырсаңыздар, Баян Есентаева тағы бірдеңе болды деген сияқты, уже адамдарға негатив ой тастасаңыздар, олар міндетті түрде ол жарнаманы оқитын болады. Сол себепті де сіздерге айтар кеңесім, міндетті түрде сіздер назарын аудартатын бір сөздер қолдану керексіздер. Мен сіздерге үлгілерін беретін боламын, оған не істемеңіздер. Әзірге осылай текст тыңдап отырсыз. Екінші, интерес, қызықтыру. Бірінші, клиенттеріңізді қызықтырасыздар. Алуға ынталандыру, яғни хабарласыңыз, немесе WhatsApp-қа жазыңыз деген сияқты ынталандыру керексіздер. И әрекетке шақырасыздар. Қалай жазу керек?
тақырыптар мәтіндегі бесеу, яғни тақырыптарды, яғни сіздің бірінші тақырыбыңызды оқиды адамдар, тақырып қызық болса әрі қарай мәтінді оқитын болады. Офер, мысалы бизнестің болса офер болу керек, офер болмаса бизнестің жоқ. Яғни офер деген тақырыбың қызық болса адамдар сіздің мәтініңізді соңына дейін оқитын болады. Ал тақырыбыңыз қызық болмаса сіздің мәтініңізді адамдар оқымайды. Сол себепті офер деген міндетті тақырып жазу керексіздер. Мысалы ерекшелігі, 4U технологиясы, ерекшелігі, пайдасы, сіздің тауарыңыз ерекшелігі, беретін пайдасы, нақтылығы, яғни қанша уақытта жеткізіп бересіз, қанша уақытта дайын болады деген сияқты. Жылдамдығы, яғни қаншалықты тез, 1 сағатта, 2 сағатта, 2 күнде деген сияқты. Мысалға, менікі алғашқы қазақ тілі, яғни ерекшелігі алғашқы қазақ тілі интернет-маркетинг курспен бірге 1 айда маркетинг құралдарын меңгер. Яғни менде ерекшелігі, яғни қазақ тілінде. Пайдасы маркетинг құралдарын меңгереді. Нақтылығы 1 айда маркетинг құралдарын үйрену. Жылдамдық, яғни 1 айда. Астында орысшасы да, ерекшелігі корейская косметика. Мысалы, пайдасы, яғни уменьшает машины. Нақтылығы компания, мысалы, на 78% дейді. Мысалы, жылдамдығы 3 аптаның ішінде. Срочность мерзімі, яғни жеткізу мерзімі, жасалу мерзімі, өндіру мерзімі. Осы, яғни сіздер тездетілетін нәрселерді көрсету керексіздер. Мысалы, 1 күннің ішінде, 2 күннің ішінде, 1 сағаттың ішінде деген сияқты. Мысалы, 5 күннің ішінде өндіріп береміз деген сияқты. Басқалар 10 күнде істесе, сіз 5 күнде істей аласыз. Мысалы, нақтылық, қанша ақша тұрады, қандай фирма, қандай марка, соларды сіздер жазуларыңыз қажет. 4U-дің ерекшелігі, яғни ерекшелігі 4U деген нақтылығы, жылдамдықпен пайда болды. Мысалы, ерекшелігі нақты қандай жылдамдықпен пайда болды. Осы фразаны даттап алыңыз. Яғни ерекшелігі нақты қандай жылдамдықпен пайда болды. Мысалы, жиі кездесетін қателіктер, өте тез жеткізіп беремін емес, мысалға, немесе өте тез әкеліп беремін емес, 5 минуттың ішінде дайын болады. Сапалы емес, таза былғардан жасалған, яғни қандай материалдан жасалғанын сіздер нақты көрсетсеңіздер, уже сіздердің клиенттеріңізге түсінікті болады. Арзан емес, мысалы, басқалары 3 мыңнан сатып жатса, сіз мысалы 1,5 теңгеден бастап деген сияқты, ең төмен бағада. Ерекше емес, неоклассикалық үлгісінде немесе басқа бір бренд маркалы болсын, өзіңіздің ерекшелігіңізді көрсету керексіз. Бұл сіздің ақшаңызды үнемдейді емес, бұл ай сайын сіздің 50 мың теңгеңізді үнемдейді, немесе ай сайын сіздің 500 мың теңгеңіз үнемдейді деп нақты адамдарға көрсетіп берсеңіз, адамдар ойлай бастайтын болады. Яғни нақтылығын көргеннен кейін. Офер, яғни бас тарту ақымақтық. Мен сізден не үшін алуым керек деген сіздер сұраққа жауап беру керексіздер. Яғни клиенттер сізден не үшін алу керек, немесе сізден емес басқа адамнан не үшін алу керек. Соны сіздер өзіңізді артықшылығыңызды, конкуренттердің ерекшелігіңізді білу керексіз. Керек адамға дұрыс ұсыныс айту үшін, яғни маманы анықтаймыз. Мысалы, айтып жатырмын да, мысалы мамаларыңыз, мысалы шаш түсетін адамдарға шаш түсетін жарнаманы беру керек, яғни дұрыс ұсыныс айта білу керек. Безеу бар адамдарға безеу жайлы ұсыныс айту керек. Шаш түсетін адамдарға шаш түсетін ұсыныс айту керек. Үйінде не істейтін адамдар, үйінде мысалы ыдысын тазалай алмайтын адамдарға келіп, мысалы олардың фишкасын ұстап алып, соларға дұрыс ұсыныс айта білу керектер. Яғни әрбір аудиторияға әртүрлі ұсыныс айту қажет. Мысалы, мама деген менен алу мүмкін адамдар. Маманың, яғни сізден алу мүмкін адамдар қажеттігін анықтайсыздар. Жеке тұлғалар, сапасы, дизайны, жарау мерзімі және тағы басқалар. Мысалы, сапасы, яғни сапасы қаншалықты, дизайны қандай қылып жасалған, ерекше ма, басқаша ма деген сияқты. Соны сіз міндетті білу. Жарау мерзімі, неше күнге жарамды дейді. Мысалға, оптовиктерге сіз, мысалы, оптом товар сатып жатсыз, оптовиктерге олар қызық, оларға қанша ақша таба алатыны қызық. Яғни сіз мысалы оптом киім сатып жатсыз, сізден оптовиктер киім алған кезде оптовиктер жарнама жасап жатсаңыз, сіз уже оптовик бұларды сату арқылы қанша пайда табады. Мысалы, оптовикке маңыздысы, оптовиктің қажеттілігі арзан болу керек. Яғни сіздің тауарыңыз басқаларға қарағанда арзан болу керек. Ассортимент, яғни размері, түрі, түсі оған
яғни қажеттілігі сол таңдау мүмкіндігі, яғни ассортимент көп болса таңдау жақсы болатын болады. Масштаб, яғни сіздің өніміңізді алған кезде қаншалықты масштабтай алады, сол маңызды. Яғни жеткізу, Қазақстан бойынша қалалар, аудандар бойынша қалай жеткізеді немесе деген сияқты. Сонымен қатар төлеу системасы. Сіз мысалы оптовиктердің пайдасын көрсетіп бересіз. Оптовиктерге олар қанша ақша пайда болатын, арзан болатын, ассортимент, таңдау мүмкіндігі, масштаб, жеткізу, төлеу системасы деген сияқты. Яғни сізден алуы мүмкін адамдарды анықтап, оның ерекшелігін анықтайсыз. Ерекшелігі мысалы бір баласы болуы мүмкін, немесе машинасы болуы мүмкін ерекшелігі, немесе бұл осындай жерде жұмыс жасауы мүмкін ерекшелігі деген сияқты. Соны сіздер анықтайсыз. Қажеттілігін анықтаймыз. Шешім қабылдауына әсер ететін факторларды анықтаймыз. Мысалы шешім алуына ететін факторлар мысалы қандай болуы мүмкін. Яғни оларға себеп болу керек. Егер де мысалы сіз бір акция жеңілдік жасап жатсаңыз, бүгін акцияның соңғы күні егер үлгеріп қалсаңыз, сіз үлгересіз акцияға деген сияқты сондай шешім қабылдауына әсер ететін факторларды анықтау керексіздер, яғни айту керексіздер. Сервис, яғни сіздің жұмыс жасау сервисіңіз сапалы болу керек. Баға, яғни бағасы басқалардан желательно ерекше болу керек, немесе төмен болу керек деген сияқты. География, яғни орналасқан жері, сіздің клиенттеріңіз қай жерде, немесе олар неден алуы мүмкін деген сияқты, сондай орналасқан жерін сіз анықтау қажетсіз. Мысалы компьютерді жөндеу жайлы ақпарат. Компьютеріңізді бір-ақ сағатта жөндеп береміз. Уже бұл жерде нақты айтып тұр, яғни бір-ақ сағаттың ішінде жөндеп береміз деп тұр. Мысалы компьютеріңізді просто так жөндеп береміз емес, компьютеріңізді бір-ақ сағаттың ішінде нақты қылып айтып тұр, яғни жөндеп береміз. Сіздер де осылай нақты жазу керексіздер. Мысалы мына жерде сделай наращивание и будь в 2 раза красивее. Яғни тырнағыңды ұзартта, наращивание жасатта 2 есе әдемі бол. Немесе кірпігіңізді 7 минут ішінде 2 есе ұзартыңыз. Уже адамдарға нақты сіз пайдалы ақпарат беріп жатырсыз. Формула. Яғни кешесіздер. Яғни сіздер офер, яғни тақырып жазу үшін сізге клиенттің беретін пайдасы болу керек. Бірінші бонус болса өте керемет, қандай кепілдік бере аласыз, шектеу қою керексіздер, яғни мына акция, мына бонус осы 2 күнге дейін жарамды деген сияқты бонус шектеу қою керексіздер. Содан кейін сіздер іс-қимылға шақыру керексіздер. Іс-қимылға хабарлас, немесе астына түсте мәтінді толық оқы деген сияқты сондай іс-қимылға міндетті түрде шақыруларыңыз керек. Жақсы ма? Мысалға мына жерде нақты пайда, яғни дәлел. Алапес ауруынан сауығып шықты. Бір ақ айда 100% алапес ауруынан сауығып шықты. Уже мына жерде нақты көрсетіп тұр. Яғни қанша уақытта, бір айда пайдасы не алапес ауруынан емделіп шықты. Яғни бір айдың ішінде бүкіл ТМД бойынша нәтижесіне кепілдік беретін жалғыз орталық деп. Осылайша сіздер өздеріңіздің клиенттеріңізге беретін пайдасын көрсету керексіздер. Немесе сіз қаншама адамға қызмет көрсеттіңіз, қаншама адамға ұсындыңыз, соны желательно айтқаныңыз дұрыс. Осы кезде сіздің компанияңызға, сіздің брендіңізге деген сенімділік міндетті түрде ұялайтын болады. Яғни сіздің өніміңізді сатып алуға әсер ететін факторлар ол сервис, яғни сіздің жұмыс жасап жатқан орныңыз. Екінші бағасы мысалы клиенттерге қолжетімді болсын, немесе бағасы сапасына сай болса, сонымен қатар орналасқан жері. Яғни сіздің офисіңіз қай жерде орналасқан, соны сіз анықтау қажетсіз. Мысалы мына жерде жазылған эксклюзивные кухонные гарнитуры президент групп для класса. Яғни бұл жерде по-итальянски технология деп тұр. Кепілдік, яғни қанша жылға кепілдік, мысалы несеп тұрда 15 жылға кепілдік береміз. Мерзімі қанша, мысалы 14 күнде дайындап береміз. Технология, по-итальянски технология, яғни артықшылығы.
мысалы кімдерге арналған бұл премиум, яғни ешқандай скидканы қажет етпейтін адамдарға арналған, ақшасы бар адамдарға арналған, яғни өзін ерекше санасы келетін адамдарға кухонный гарнитурды 15 жылдық гарантиямызбен 14 күнде ішінде дайындап береміз деп айтып жатыр. Мықты ұсыныс, өнім, негізгі пайдасын көрсету керек, сонымен қатар факт көрсету керек сіздер. Мысалы, мына жерде вечная мебель из дерева ценных пород с гарантией качества на 100 лет. Яғни 100 жылға гарантия беріп тұр, егер бұл мебельді сатып алатын болса адамдар. Мысалы, сіздерге мысалы свадебное видео, мына жерде уже не айтқан, тақырып қолданған, яғни закажи свадебную видеосъемку и получи love story в подарок. Яғни видеосъемкіге түсірсе, love story подаркасын тегін алады. Яғни подарок алады. Үй тапсырмасы storytelling. Яғни storytelling деген өзіңіз жайлы ақпарат жазу керексіз. Яғни өзіңіздің историяңызды жазу қажетсіз. Осы кезде яғни сатылым әкелетін пост жазу, өзіңіз туралы ақпарат жазу керек емес, сіздерге үлгісін жіберетін боламын. Сол кезде қалай жазылу керек екенін айтамын. Ең бірінші тапсырма сіздерге өздеріңіз туралы storytelling, яғни өзіңіздің өмірбаяныңызды жазу арқылы сатылым әкелетін пост жазғандарыңыз дұрыс. Жақсы ма? Так, кімде қандай сұрақ бар? Сұрақ болса қоя отырыңыздар, мен сіздердің сұрақтарыңызға жауап беретін боламын. Кімде қандай сұрақ бар, сол сұрақтарыңызды қоя отырсаңыздар. Енді сіздерге 9 адамдай тыңдап отыр екен. Сіздердің қандай сұрақтарыңыз бар, соны қойсаңыздар. Мен сіздерге дәл қазір жауап берейін. Балдың целевой аудиториясы қандай? Енді балды кез келген адам алады ғой. Мысалы, балдың пайдасын көрсету керексіз. Жұлдыз, балдың қандай пайдасы бар, сіздің балыңыздың қандай пайдасы бар. Енді сіз балды тез өтіп кетіп жүр деп айтып жүрсіз ғой. Соның өзінде де балдың қандай пайдасы бар адам ағзасына. Сіз өзіңіздің текстін жазған кезде адамдарға көрсету керексіз. Мысалы, балды денсаулыққа пайдалы, денсаулықтың қай жеріне пайдалы, соны сіз анықтау керексіз. Көбіне әрине балды үлкен адамдар алады. Сол себепті сіз балдың пайдасын көрсете білсеңіз, сол арқылы жарнама берсеңіз, сізден адамдар алатын болады. Целевой аудиториясы негізі нақты мынау деп айта алмаймын, желательно негізі балды көп адам алады. Сетевой бизнеске адамды қалай сауатты шақыруға болады дейді. Сауатты шақыру үшін сіз бірінші өзіңіздің әлеуметтік желіңізді безендіріп, өзіңіздің жеткен нәтижеңізді, немесе өзіңіздің бұл компанияға не үшін келдіңіз, бұдан сіз не үйретіп жатырсыз, өзіңізді алып жатқан пайдаңызды жазсаңыз, уже адамдар сізге өзге қызыға бастайтын болады. Яғни мен мына сетевойды жасадым, маркетинг планы өте күшті екен, анау екен, мынау екен, мақтай берудің қажеті жоқ, просто по факту сіздер айту керексіздер. Яғни енді кез келген сетевой негізі жақсы, просто сол сетевойға кірген кезде сіз қандай ақпарат алып жатырсыз, қандай материалдар алып жатырсыз, қандай өзгерістер болып жатыр, немесе продукциясы қандай сізге пайда беріп жатыр, немесе сіз продукцияны өзіңіз тұтынып жүрсеңіз, өзіңіздің жеке парақшаңызда пайдасын жаза бастайсыз. Яғни бірінші өзіңізді дамытасыз, өзіңіздің біліміңізді дамытасыз. Уже адамдар сізге қызыға бастайды, өздері сұра бастаған кезде уже адамдарға жайлап айта бастайтын боласыз. Уже адамдар сіздің нәтижеңізді, сіздің жетістігіңізді көрген кезде өздері сізге келетін болады. Ең бірінші сіз өзіңіздің бұл компаниядан алып жатқан нәтижеңізді көрсетсеңіз, уже кез келген адам сізге міндетті түрде қызығады. Мен бұған 100% кепілдікпен айта аламын. Просто көптеген адамдардың қателігі біздің компанияға кел, біздің компания күшті, біздің компания маркетинг планы керемет, мысалы бір жылдан кейін мысалы пәтер аласың, үй аласың десе, ондай стандарт сөздер қазір өтпейді. Сондықтан сіз бірінші адамды қызықтыру керексіз. Яғни өзіңіздің алып жатқан пайдаңыз туралы, өзіңіздің әлеуметтік желіңізге пайдалы ақпараттар жасаңыз, уже кез келген адам өзгеріске дайын. Тек қана оны көптеген адамдар дұрыс жеткізе бермейді. Storytelling өз өмірбаяныңызды сатып жатқан товарыңызбен байланыстырып жазамыз ба? Қазір мен сіздерге айтайын да, өзім қалай жаздым ең бірінші басында. Мысалға, Арай, сіз немен айналысасыз? Story. Қандай бизнес бар сізде, Арай? Соны айта өтсеңіз.
қазір мен ең алғашқы сторителлинг көрсетейін. Яғни сторителлинг деген бір ғана нәрсе емес. Мысалы, бірнеше сторителлинг жазуға болады. Жеке парақшаңызға. Мысалы, мен ең алғашқы жазған сторителлингім қазір көрсетейін сіздерге. Яғни сторителлингтің мен сіздерге үлгісін көрсететін боламын. Соларды оқып сіздер жазсаңыздар болады. Немесе қазір өзімнің жеке парақшамнан сіздерге көрсетемін. Сторителлинг қалай жазылу керек екені жайлы. Жақсы ма? Так, кімде қандай сұрақ бар, қоя берсеңіздер. Яғни сторителлинг жазған кезде сіздер ешқандай нәрсе сатпайсыздар. Просто мысалы, бұл бизнеске не үшін келдіңіз, да? Мысалы, мен бұл бизнеске не үшін, немесе менің бизнеске келген сәтім деп уже жазасыз. Уже бұл бизнеске не үшін келдіңіз, бұл бизнес сізге қандай пайда беріп жатыр, да? Мысалы, сіз киім сатумен айналысасыз, киімді не үшін сатып жатсыз, өзіңізге ұнаған бұл сатып жатсыз, уже айтасыз. Егер сіздің кішкентай балаңыз болып жатса, мен балалар киімін осындай вариантта ұсынамын. Егер толық ақпарат алғыңыз келсе, мысалы комментарийге WhatsApp нөмір қалдырыңыз, немесе видео астында WhatsApp нөмірге жазсаңыз, мен сізге тағы да пайдалы толық ақпарат беремін дейсіз. Просто адамдарға сатпайсыз, просто өзіңіздің осы кәсіппен айналысып жатқаныңыз туралы жазсаңыз, адамдар сізді оқитын болады. Міндетті түрде оқиды адамдар сіздерді. Яғни сторителлингте тек қана өмір баян жазу емес, мысалы өзіңіздің өміріңізде қазір қандай қызықтар болып жатыр. Мысалы мен Ахметбек ағай Нұрсұлтан кездестім, да, уже бұл сторителлингке жатады. Мысалы көп өмір сүргеннен емес, көпті көргеннен сұра дейді ата бабамыз дедім, тақырыпты алдым. Жеке парақшаға. Уже ары қарай уже өзімнің мысалы Ахметбек Нұрсұлтанмен қалай кездескенім жайлы жаздым, қандай сабақтар алғаным жайлы жаздым, қазір қандай бизнес жасап жатқанымды жаздым, қандай нәтижеге жетіп жатқанымды жаздым. Мысалы менің ең алғашқы сторителлингім, да? Мен былай жаздым: армандар орындалады, мақсатың анық болса деп тақырыбы жазып қойдым. Мысалы өзімді жайлы таныстыра бастадым. Яғни мысалы 91-ші жылы тағы бірдеңе деген сияқты. Уже стори, яғни өзімнің историямды жаза бастадым. Мысалы әрине өмір баяны барлық жазып кету қажет жоқ. Қысқа баяндап өтесіз. Кішкентай кезіңізде мысалы қандай кәсіппен айналыстыңыз? Мысалы мен бірінші, екінші класста шемешкі сатумен айналыстым. Яғни бұл кезде стаканда шемешкіні 5 теңгеден сату өте көп пайда беретін еді. Яғни ол кезде 45 теңгеден банкімен шемешкі сатып алып, бір банкі литровыймен оны стаканды қуырып, стакандап сатып 90 теңге шығарып алсаң, ол өте көп ақша болатын. Көрдіңіздер ме? Мен ең бірінші сіз мысалы кішкентай кезіңізде қандай кәсіппен айналыстыңыз? Мысалы менің есімде бірінші, екінші класстарда мен шемеш сатумен айналыстым. Сол маған қызық болды. Содан кейін мысалы колледжде оқып жүрген кезде мен сурет салдым, немесе сурет салып табыс таптым. Тағы не бар? Мысалы сызу сызып беріп, адамдарға диплом сызып беріп табыс таптым. Яғни менің бизнес жолым бірінші класстан басталды деген сияқты. Осылай история жазып келе уже қазіргі неңізді баяндай бастайсыз. Мен уже бизнеспен басқа да қызғам. Қазір таңда мысалы ипар компаниясы жұмыс жасап жатырмын. Осындай адамдарға пайдалы беретін өнімдер шығарадым. Егер де сіздің, мысалы сізде, немесе сіздің жақыныңызда осындай проблемалар болса, мен сізге ақпаратын айтамын. Жай ғана видео астындағы WhatsApp нөмірге жазсаңыз, мен сізге толық ақпарат беруге дайынмын дейсіз. Бұл жерде ешқандай сатпайсыз, тек қана адамдарға пайдасын көрсетесіз. Яғни өзіңіздің жасап жатқан бизнесіңіздің адамдарға пайдасын көрсетсеңіз, уже адамдар ойланады. О, реально мына кісі жасап жатыр екен ғой. Ал тек қана ипарда жасап жатырмын, біздің продукция керемет, біздің продукция андай дей жазсаңыз, ол кезде сізге ешкім келмейді. Сол себепті сізге айтар кеңесім, өзіңіздің өміріңізде қандай өзгерістер болып жатыр, соны жазсаңыз, адамдарға ол қызық. Яғни адамдарға біреудің өмірінде болып жатқан сәттер қызық. Сол себепті де өзіңіздің өміріңізде болып жатқан сәттерді қызықты қылып баяндауыңыз керек. Жақсы ма? Сізде нәтиже болып жатыр ма? Осы нәтижені жазу керек, яғни сторителлинг қылып. Яғни сторителлингтен тек қана өмір баяны жазу емес, қандай не алып жатсыз басқада.
мысалы мен шимей сатқанын жаздым, уже адамдар комментарий жазсын, менің де шимей сатқаным есіме түсіп кетті, әңгіме осыдан басталды, не істеу керек екен деп, уже адамдар не сұрап жатыр, неден бастау керек деп. Көрдіңіздер ма? Вот. Енді әртүрлі товарды сатсаңыз, соның барлығын байланыстырып, мысалы бірінші сіз ипар туралы жаздыңыз, өзіңіздің осы жаққа келіп нәтиже алғаныңыз туралы жаздыңыз. Екінші, мысалы товар сатсаңыз, мысалы бұл товарный бизнеске не үшін келдіңіз, соны жазсаңыз, мүмкін сізге оны сатқан ұнайтын болады, немесе сіз бизнес жасағанды жақсы көретін боларсыз, сол жайлы жазсаңыз жақсы ма? Яғни әрбір бизнесіңізге әртүрлі сторителлинг жазғаныңыз дұрыс. Мысалға мен 2015-2017-де, мысалы 2015-те автомойщик болдым, 2017-те мысалға официант болдым деген сияқты осындай өмір баянымды мен тағы да жаздым. Яғни 3 жыл бұрын автокөлік жуушы, 1 жыл бұрын даяшы болып жұмыс жасаған адам қалай 1 жыл ішінде бизнес кеңесшіге айналды, ол мүмкін бе деп уже тақырып қойдым, адамдарды қызықтырдым, уже өзімнің мысалы мойкеде жасаған жайлы, официант болып жасаған жайлап уже адамдарға баяндай бастадым. Уже адамдар астына комментарий жазу үстінде. Яғни астына көріңіз, уже қазақ жастары өсіп келеді, мақтанар, биіктер бағындыра бер, өзің сияқты жігіттер көп, сәттілік, уже адамдар сәттілік тілеу үстінде. Көрдіңіздер ме? Осылайша сіздер өздеріңіздің нелеріңізді айту керексіздер. Көрдіңіз, осылайша уже өмір баяндарыңызды баяндасаңыздар, адамдарға ол керемет, ол адамдарға ұнайды. Сол себепті де өзіңіздің өмір баяныңызды қызықты қылып жазсаңыз, өте керемет болады. Тағы қандай? Рахмет. Желательно әзірге екі парақша болғаны жақсы. Біріншісі өзіңіздің жеке парақшаңыз, яғни өзіңіз жайлы ғана ақпараттар, екінші бизнес парақшаңыз, яғни бизнесіңіздегі тауарыңыз туралы ақпараттар болған дұрыс. Максимум 2 парақша болса ғана жеткілікті. Сол себепті де парақшаны толтырып аша берудің қажеті жоқ. Сіздерге айтар кеңесім. Личный брендке егер сіз постоянно спам жасайтын болсаңыз, олар көрінбейді. Сол себепті де желательно жеке парақшаңызға басқа аккаунт ашыңыз, жақсы ма? Уже тағы да мысалы мен Ақтөбе радиосына сұхбат бердім, сол кезде уже айттым, мысалы Ақтөбе радиосы маған осындай кішкентай үй салаған болатын, уже Ақтөбе радиосына үйді қалай алдым, уже адамдарға уже интрига, яғни уже Ақтөбе радиосы Манарбекке қалай не берді дейсіз, үй берді дейсіз, уже мен айта бастадым, яғни осындай нәрсе болды деген сияқты. Уже адамдар қанша 38 комментарий жазып тұрған. Осылайша мына жерде 56 комментарий. Осылайша сіздер тек қана өмір бұрын айналысқанбыз спаммен. Айнагүл апай, сізде парақшаңызға мысалы пост шығарасыз, сол кезде қанша лайктер көп бола ма, сіздің қанша подписчигіңіз бар, соны айтып өтсеңіз. Спам деген, яғни кез келген мысалы комментарийдің астына, кез келген мысалы адамдарға личкісіне, инстаграмда личкілеріне рассылка жасай берсеңіз, яғни спам деген сол. Сіздер мысалы күніне сағатына қанша, мен кітапта жазған болатынмын, сағатына мысалы қанша 5
нелерден комментарийден 5 спамнан артық жібермеу керек. Егер де одан көп жіберсеңіздер, сіздің парақшаларыңызды блокировке түсіріп тастайды. Яғни бұл сізге блокировке түсіріп тастаған сияқты көрінбеуі мүмкін, но бірақ та сіздің парақшаңызда жазбаларды ешкім көрмейді, ешкім лайк баспайды, мысалы интересныйға шықпайды. Сол себепті де уже осы кезде сіз ешқандай да не істемейсіз, ешкімге көрінбей қаласыз. Егер де оны қайталай беретін болсаңыз, өкінішке орай сіздің яғни әлеуметтік парақшаңыз блокировке түсіп қалады. Сол себепті де спам деген сол, яғни бір сообщениені, мысалы көбіне сетевойда кездеседі, бір сообщениені барады да бүкіл мысалы әлеуметтік желіде жарнамалардың астына жарнамалап шығады. Ол негізі дұрыс емес. Егер де сіз олай постоянно жасайтын болсаңыз, өкінішке орай сіз блокқа түсіп қаласыз. Сол себепті де блокқа түсіп қалдыңыз деген сөз, сіздің жазбаларыңызды Инстаграм ешкімге көрсетпейді. Ол кезде егер де 39 000 подписчик болып, ешқандай лайк болмаса, онда өкінішке орай сіздің парақшаңыз блокқа түсіп қалды. Айнагүл апай. Сол себепті де желательно сізге басқа парақша ашыңыз, немесе сіз былай жасағаныңыз дұрыс. Яғни өзіңіздің парақшаңызға 2 апта бойына ешқандай да пост та салмаңыз, ешқандай да не істемеңіз, материал да бермеңіз, ешқандай да мысалы лайк та басылмасын, ешқандай да комментарий жазылмасын. Яғни 2 апта бойына ешқандай да действие жасамаңыз. 2 аптадан кейін уже ешқандай действие болмағаннан кейін уже жайлап жасай берсеңіз болады. Жақсы ма? Екіншіден, мысалы сіз 39 000 подписчикті мысалға қалай жинадыңыз, сол жайлы айта өтсеңіз. Мысалы сіз раскрутка арқылы жинадыңыз ба, немесе конкурс, марафондарға қатысып арқылы жинадыңыз ба, сол арқылы айтып өтсеңіз. Егер де 39 000 подписчик болып ешқандай лайк көрмаса, онда өкінішке орай парақшаңыз блокқа түсіп қалды деген сөз. Сол нені айта өтсеңіз, спонсор болып подписка жасап, жақсы спонсор болып подписка жасасаңыз, өкінішке орай спонсор болғанның өзінде де сіздің парақшаңызға ешқандай да сіздің целевой аудиторияңыз жиналмайды. Яғни спонсор болдыңыз, адамдар тек қана сіздің парақшаңызға бір не алу үшін, бір сыйлық алу үшін ғана қосылды, одан кейін уже көп адам сіздің парақшаңыздан шығып кетеді. Ондай спонсорлықпен жиналған мысалы адамдар, мысалы подписчик жиналғандар, олар сізге керек емес адамдар. Тек қана саны бар, бір сөз айтқанда сапасы жоқ сізде подписчиктер. Сол себепті желательно алдағы уақытта мен сіздерге таргетинг жарнамасын қалай жасау керегін үйретемін. Сол кезде сіздер уже өздеріңізге керек адамдарды шақырып үйренетін боласыздар. Ал спонсор болып, лайктай, мысалы подписка жасап жинасаңыз, өкінішке орай олай мысалы көп адамға сіз, екіншіден сіз қай кезде блокқа түсіп қалуыңыз мүмкін. Күніне мысалғы 1000 адамнан астық адамға подписка жасасаңыз, немесе сағатына мысалы 60-тан астам адамға подписка жасап қойсаңыз, осы кезде сіз блокқа түсіп қаласыз. Яғни сағатына 60-тан адам астамға сіз подписка жасамау керек. Екіншіден, көптеген спамдар жіберсеңіз, яғни комментарийдің астына дайректке спамдар жіберсеңіз, сіз осы кезде блокқа түсіп қаласыз. Көп лайк бассаңыз адамдарға, яғни сағатына сіз 60 лайктан асырсаңыз, сіз блокқа түсіп қаласыз. Сол себепті де Инстаграмның осындай шектеулері бар. Соны сіздер білу керексіз. Так, Айнагүл апай, желательно 2 апта бойына сіз өзіңіздің парақшаңызға ешқандай действие жасамаңыз, жақсы ма? Ал егер де жеке бренд дамытамын десеңіз, желательно басқа парақша ашыңыз, ана парақшаңызды сіз бизнес парақша қылып қалдырыңыз, ал өзіңізге жеке парақша ашып, соны жеке неңізді дамыта бастаңыз, жақсы ма?
2 күніне пост жазу дұрыс па? Иә, өте керемет. Егерде әрине 2 пост жазу дұрыс, но бірақ та ол сіздің посттарыңыз пайдалы ма адамдарға? Пайдалы бола ма? Суретіңіз сапалы ма? Немесе видеоңыз сапалы ма деген сияқты. Сіз пост салдыңыз, мысалға, сіз бір картинка салып қойып, өзіңіздің жеке парақшаңыздың астына пост салып қойсаңыз, ол ешқандай да дұрыс емес. Сіз өзіңіздің әдемі суретіңізді салдыңыз, астына адамдарға пайдалы болатындай ақпарат салдыңыз, уже сол кезде уже пайдалы пост болып саналады. Посттың да өзінің салу жолдары бар. Көрдіңіз ба? Так, қалған адамдарға түсінікті болып жатыр деп ойлаймын. Так, біздің сабағымыздың басталғанына 1,5 сағаттай болды. Енді 1,5 сағаттай сөйлеппін. Бүгінгі эфирімізді осымен тамамдайық. Презентацияны мен ортақ чатқа жіберетін боламын, каналға жіберемін презентацияны. Маркетинг курсының Telegram каналға жіберемін. Сол жерде сіздерге мен 5-6 презентация жіберемін. Сіздер соларды қарап, соларды өздеріңіздің ойларға түйгендеріңізді жазып, соны қолдансаңыздар, бұйыртса келесі сабақ вторник күні кешкі сағат 21:30-да болатын болады. Жақсы ма? Бүгінгі эфиріміз осымен тамам. Кейбір қалаларда түнгі сағат 12 болды, біз Ақтөбе сағат 11 болды. Барлықтарыңызға қайырлы кеш, қайырлы түн. Бұйыртса келесі эфирде кездескенше сау, саламатта болыңыздар. Егер эфирді қайталап қараймын десеңіздер, эфир сақталады. Міндетті түрде қайталап қарап алыңыздар. Жақсы ма? Барлықтарыңызға қайырлы түн.